Біз, нөмірі 51-ші гимназияның Кейкі Мерген атындағы «Жас сарбаз» әскери патриоттық клубының тәрбиеленушілері Сейтшапар Даяна және Есеналиева Жанель Ақтөбе облыстық білім басқармасынан жолдау алған күллі қазаққа арқалы той, Абай Құнанбаев 175 жылдық мерейтойы мен Ұлы Жеңістің 75 жылдығына арналған эстафетаны жалғаймыз. Абай Құнанбаев, «Әсемпаз болма әрнеге». Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан. Сен де бір кірпіш дүниеге, кетігін тапты бар қалан. Қайрат пен ақыл жол табар, қашқанға да қуғанға. Әділет, шаттық кімде бар, сол жарасар туғанға. Бастапқы екеу соңғысыз біте қалса қазаққа. Арттың жалын, алдың мұз, барар едің қай жаққа? Пайданы іздеп жасырып, мақтанды іздеп қайғалма. Мініңді ұрлап жасырып, майданға түспей бәйге алма. Ақырын жүріп анық бас, еңбегің кетпес далаға. Ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға. Осы эстафетаны «Жас сарбаз» жасөспірімдер қозғалысы республикалық қоғамдық бірлестігінің төрағасы Мендіғалиев Мейірбек мырзаның атынан Ақтөбе облыстық білім басқармасы мен осы өңірдегі «Жас сарбаз» әскери патриоттық клубтарына рахмет айта отырып, эстафетаны Ақтөбе гуманитарлық колледжі мен Байғанин аудандық білім беру